Мұхан Исахан, Даиш ислам халифаты емес. Бүгінгі таңда Сирия мен Ирак жерінде лаңкестік әрекеттер жасап жатқан Даиш ұйымы 2004 жылы Абу Муса аз-Заркауи тарапынан Ирак жерінде Аль-Каиданың бір ханаты ретінде құрылған болатын. Сол уақыттардағы болған Ирак жеріндегі қанды қырғындарға араласты Аль-Каиданың атынан. Бірақ 2011 жылы аталмыш ұйымға Абу-Бәкір Аль-Бағдади жетекшілік еткеннен бастап, бұл ұйымның аты Даиш болып өзгертілді. Даиш ұйымы 2013 жылдың аяғынан бастап Сирияда болып жатқан Асад династиясына қарсы болып жатқан көтерілісшілермен арасында болып жатқан қанды қырғынға араласа бастады. Бұл ұйым 2014 жылы Ирактағы бірнеше қалаларды жаулап алып, өздерін ислам халифаты деп атады. Бұл ұйымды ислам халифаты деп атауға бола ма? Енді осы мәселеге қарсы өзіміздің дәйекті уәждерімізді айтатын болсақ. Халифат деп негізінен ислам ғұламалары пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уәссаламнан кейінгі төрт халифтің дәуірін айтады. Өйткені пайғамбарымыздың халифат менен кейін 30 жыл өмір сүреді, одан кейін патшалық билік орнайды деген хадисі негіз қалады. Расында да Хазірет Абу-Бәкір, Хазірет Омар, Хазірет Осман және Хазірет Али дәуірінде халифтік билікке қойылатын шарттар сақталған болатын. Одан кейінгі өмір сүрген омайяттар, аббасидтер, фатимидтер, ғазнавилер, қарахандықтар, османдықтар дәуірінде халифке қойылатын шарттар түгел сақталған жоқ. Сондықтан бұл биліктерді біз халифат деп айта алмаймыз. Халиф болуға қойылатын шарттар қандай? Оның негізінен төрт шарты бар. Бірінші, халиф болатын адам Құрайш тайпасынан болу керек. Екінші шарты шураның кеңесінің батасы керек. Үшінші, баят көпшілік қауымның сеніміне ие болу керек. Төртінші, ол әділетті болу керек. Алғашқы Хазіреті Әбубәкір, Хазіреті Омар, Хазіреті Осман, Хазіреті Али кемеңгер төрт халиф. Осы төрт шартты түгел сақтағандықтан олардың дәуірін халифат дәуірі ойлаймыз. Кейінгі дәуірлерде, кейінгі саяси биліктерде бұл шарттар түгел сақталмағандықтан біз оларды ислам халифаты деп айта алмаймыз. Екінші қарсы біздің дәйекті уәжіміз ислам ілімінде дәрул мүсілмін деген термин бар. Дәрул мүсілмін деген бұл мұсылман мемлекеті деген сөз. Мұсылмандар өмір сүретін саяси кеңістік деген сөз. Бүгінгі Даиш лаңкестік ұйымы әрекет жасап жатқан Ирак Сирия өңірі ежелден бұл жер мұсылман мемлекеті болып саналады. Мұсылман мемлекет деп айту үшін негізінен ғалымдар оның үш шартын көрсеткен. Біріншісі халқының басым көпшілігі мұсылман болуы, екіншісі мұсылман адамның басқаруы, үшіншісі бұл исламдық шариғат үкімдерінің жүзеге асуына рұқсат берілуі. Ал Сирия, Ирак жерінде халқының басым көпшілігі мұсылман, ол жерде мұсылман билеуші басқарады және мұсылмандық құрылтайдың іске асуына ешқандай кедергі жоқ. Сондықтан ғалымдардың көпшілігі мұсылман мемлекетіне қарсы қасиетті соғыс жасалмайды деп айтады. Яғни Даиштың қазір Сирия, Ирак, Латакия жерінде қанды қырғын ұйымдастыруы қай жағынан алып қарағанда негізсіз, шариғатқа қарамай жерледі.